İbrahim Peygamber butka tabınuşlarmen küröstü. Söytüp koldan jasalgan balçıktan tastan jasalgan butlarga but kudaylarga tabınbay şeksiz kudret iyesi bir gana jaratuşga kulçuluk jasaudu ügüttedi. Tura sol jağday kazirgi Kazakstan'da da kaytalanıp otur. Bilik Kazak halkın mың сан жікке жіктеу үшін діни тұрғыдан да қазақты мың сан сектаға мың сан дінге бөліп тастады. Сөйтіп әр секта әр ағымның бір-бір қолдан жасалған бұт құдайларын жасап шықты. Оның ішінде мына уағыз шаталып жүрген, қолдан жұлдыз жасалып, қажылыққа 100 мәрте биліктің ақшасымен жіберіліп отырған, билік қолдан байытқан халықтын қазақтын қазынасын ұрлап байған аталмыш бизнесмендер арқылы қаржыландырылатын діни тұлғалар кіреді. Екіншісі билік қолдан жасаған саяси тұлғалар кіреді. Үшіншісі билік қолдан жасаған биліктің телеканалдарынан түспейтін аталмыш ұлтшыл қайраткер, абай танушы, шәкәрім танушы, тағы бір деңке танушы, ақыл айтқыш көсемсігіштер кіреді. Төртіншісі қолдан жасалған ақын жазушы, әнші күйші, биші, сондай сайтан сапалақтар кіреді. Бесіншісі қолдан бір тұлға жасалынып, қайраткер жасап жүрген сұмырайлар кіреді. Алтыншысы фейк аппозициялар кіреді, бірақ сол биліктің телеарналарында аппозиция болып оттап, жұлдыз жасалынады, немесе саясаттанушы болып көрініп жүрген, не нұразаттыққа билік бопсаланған журналистер арқылы нұразаттыққа тапсырыс беріп, нұразаттық арқылы жұлдыз жасалынып жүрген тұлғалар кіреді. Қысқасы сөйтіп, халықты осы өмірдің барлық саласы, бүкіл сала, діннен тартып саясат, әдебиет, көркемөнер, мәдениет түк қоймай, бүкіл салада, тіпті бизнес саласында халықты әркім бір табынатын қолдан жасалған құдайларды билік жасап қойған. Ал ол бұл қошқарлардың барлығы әрқайсысы түр-түр жік-жік бойынша халықты өзіне табындырып алынған. Бейне жаңағы Ибрахим пайғамбардың тұсындағы бұт құдайларының түр-түрі болған. Мысалы, жаңбыр сұрайтын құдай, балықшылар табынатын құдай, егіншілер табынатын құдай, малшылар табынатын құдай, саудагерлер табынатын құдай деген сияқты құдайлар болған. Әйелдер бала сұрайтын құдай, еркектер күш-қуат сұрайтын құдай деген сияқты құдайлар болған. Сөйтіп жаздың құдайы, қыстың құдайы, аспанның құдайы, судың құдайы, сиырдың құдайы, ешкінің, қойдың құдайы дейтін құдайлар жасалған. Тура сол сияқты қазіргі қазақ қоғамында да біз атаған және атамаған осындай қолдан жасалған құдайлар бар. Бұлар тура сол балшықтан, тастан жасалған Ибрахим пайғамбар замандағы тас құдайлар сияқты халықты өздеріне табындырып, ең соңында пирамиданың ең ішінде отырған Назарбаев әулетіне, Тоқаев әулетіне табынуға алып келеді. Назарбаев, Тоқаев әулеті қолдарына мың сан шыжымды ұстап, бәрін басқарып билеп отырады. Тіпті кәсіпкерлерге дейін, қарасаңыз Қазақстан қоғамында анау қымбат көлік мініп 37, 39, 34 дейтін номерлерді алып, анау хаммер жіптерді мініп жүрген, жаңа мешіттерді аталмыш соқтырып жүрген, солардың барлығы қайсы зауыт ашыпты, қайсы өндіріс ашыпты, жоқ, олардың барлығы билік қолдан жасаған тендерлерді ұтып алушы. Мысалы, Назарбаевтың Бөлес Ахметжан есімі Алматы қаласын билеп тұрғанда, жаңағы жиені келіп, жиын ашып отырған жерінен нағашы бізге біраз ақша керек болды деп нағашысына жиендік жасап еркелейді екен дейді. Сонда қанша керек деп айтса дейді, 100 миллион бере тұрыңызшы деп айтады дейді. 100 миллион доллар теңге емес, олар теңге дейтін затты олар аузына да алмайды. Сөйтіп айтады дейді, қазір дәл бере қоятын ақша жоқ, ана жігіттерін жіберіп Абайдың ана басынан Абайды жасай беріңдер деп айтады дейді. Сонда бас салып Абайдың көшесіне 10-20 техникасын апарып, былтыр ғана жасалынған Абай даңғылын қайтадан 5 центі тарылтып, немесе 5 центі кеңітіп, қайтадан асфальт деп жасайды, 100 миллион долларды бюджеттен алады.
Mine osu siyak dünya. Özkümen'nin barlörünün Austurla beretine, Berdibek Saparbay'dan əzilge aynalıp, Bardürbek Saparbay'ıp dep atalıp ketkene, onun ağasının Bardür öndürötün, öndürs ordunun boluğu, Astana'nın köktemde su baskan sayın, milyardlardan sol suldu sorguzuğa jumsalatına, kar kürüge, kıs boyu bir kar kürümeytin teknika, bir teknikası yok, bir kar kürümeytin ötürk kampaniyalarga kıs boyu milyardlardan bölünüğü. Osının kıskası bu jemkorluktuñ biz endi atın atasak tañdı tañğa aydı ayğa jalğap mıñ bir tündegi Şaharizada usap aytıp ketemiz. Bu Kazakstandağı jemkorluktuñ türü, zulumdığı, kıysapsızdığı ol endi ol kıyametke deyin aytsaŋ tausılmaytıñ әңгіме. Al osı zulumduktuñ barlığın jasap oturğan Nazarbayev Tokayev äulеti Kazak halkın osu it ömürge, osu kedişlikke, joğuşlıkka, kayırşlıkka, osu adletsizlikke köndürü üşün, Kazak halkın narkozda ustap oturu üşün koldan jasalgan but kudaylardı sahnaga çıkarıp otur. Ol but kudayların içinde änşin bar, akının bar, jazuşun bar, ötürk feyik Abbas Jener bar, ötürk feyik ulutçul bar, ötürk feyik neşe türlü jazarman, aytarmandar bar, akın jazuşu bar. Kıskası Kazak'tın beyin aştı üşün koldan jasalgan tulga, kasipker, koldan jasalgan molda, koldan jasalgan uagışı, koldan jasalgan Abbas Jener, koldan jasalgan akıl aytkış, koldan jasalgan kıskası sonday sekta. Mına mıngsan dinnin sırtında mıngsan ağımın bükül sektan, mına azdırışı, kozdırışın en kıskası joldun şetinde turgan baksı belgerine deyin barlığı sol biliktin kolunda. Sektalarda da bilik koldan jasaydı. Yani bu bilikti bilik tustap oturgandar da solar, ömürün uzartıp oturganda solar. Yendi menin aytayın degenim, osu bilik koldan jasagan, kazaktardı tabındıruğa koldanılatın barlık jıldız kudaylardı, jañağı tulga kudaylardı tastalkan etpey, kazak oyanbay, eşkaşan azattıkka şıkpaydı, kazak oyanbay, eşkaşan jaksı ömür sürmeydi. Bilik kazaktı ädeyi aş jalañaş kedey kalde, ädeyi ürkütüp, korkutup, sottap, ädeyi kılmıska, urlukka, parağa köndürüp, osu it ömürge köndürüp ustap otur. Kazak orından turgan günü mına kanşer bilik özünün ömür süre almaytının biledi. Sonduktan Kazakstan'da it de bit de bay, kanıp gelgen kelimsek de bay, tek Kazak halkın janıştap ustap oturu kerek bolup otur olarga. Olarga ana kanıgan kelimsektin kez gelgenin bay tuğa boladı. Bırak Kazak'tı janışıp ustap oturu kerek boladı. Sonduktan mına Kazak halkı bir nerseni anık bilu kerek. Kazak'tın birinci jauı Nazarbayev Tokayev jüyesi mına bilik tustap oturgan mıñ otbası. Joğardan tömenge qaray ministerlerden deputattardan tartıp oturup sanasaңız bükül Kazakstan tustap oturgan mıñ otbası bar. Osı mıñ otbasının közün kurtpay 20 milyon Kazak azattıkka şıkpaydı. Osı mıñ kanşer 20 milyon Kazak'tın kanın kespey sorup otur. Oyan Kazak, oylan Kazak. Hürmetpen Serikjan Bilashulu. Aytpakşı mına din tural aytsak köp kisiler tüsünbey kalady. Serikjan dinge karşı deydi. Jok, men dinge karşı emespin. Men özüm müslümanmın. Allah'ın birliğin, barlığın, pektigin, haktigin ежелден бар, мәңгілік, теңі жоқ, теңдесі жоқ, ұқсасы жоқ екендігін айтып, сенім білдірушімін. Шексіз құдірет иесі бір Аллаға сеніп, сенім білдірушімін. Мен сондай отбасында өстім, және сондай тәрбие көрдім. Енді көп жұрт ойбай патшаға қарсы шықпа дейді. Ол бекер сөз. Аппаз сенер болуды күнә деп ойлайды. Ол бекер сөз. İbrahim Peygamber'in kezinde sol zamandağı el bileuşilerde buddist müşrikler boldı, Allah'a serik kosuşlar. İbrahim Peygamber oğan karşı durdu. Musa Peygamber nege Pergaun'a karşı çıktı? Nege Egipetten özünün halkın alıp çıkıp, öz otanına kelu üşin 40 yıl kumda kezip jürdü?
Ол да патшаға билікке қарсы болды. Енді қараңыздар. İsa пайғамбар неге Рим империясына қарсы тұрды? Неге Рим империясына қарсы тұрды? Сол замандағы ең құдіретті билеуші Рим империясы болды. Демек, Ибрахим пайғамбарда, Муса пайғамбарда, İsa пайғамбарда аппасиянер болды. Және аппасиянердің серкелері болды. Енді мұсылмандардың пайғамбары Алла Тағала жер бетіне және адамдарға және жындарға жіберген ең соңғы пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам деді. Алланың құлы және соңғы елшісі. Ол кісі де сол заманда Меккені билеп отырған билеушілерге қарсы болды. Олар мүшріктер болады. Сонда бағын деді ме? Сол кездегі билік ұстап отырған, Меккені ұстап отырған, бүкіл әкімшілікті ұстап отырған, байлықты, салықты ұстап отырған сол мүшріктер болатын. Билік болатын солар. Қолында күші, армиясы, әскері болды, мемлекеттік жүйесі болды, түрмесі болды, сақшысы, полициясы, қарулы сақшысы болды, аң дейтін шпионы болды, барлау қызметі болды, салық жүйесі болды. Сол Меккенің мүшрік билеушілеріне Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам Алланың құлы және соңғы елшісі қарсы тұрды. Сөйтіп мүшріктерге еріп, буттан жасалған, қолдан жасалған бут құдайларға, тас құдайларға табынбай, шексіз құдірет иесі бір жаратушы Аллаға жалбарынуды халыққа үгіттеді. Сондықтан Алланың барлық пайғамбарлары аппасиянер деп айтуға болады. Әрине, Сүлеймен пайғамбар ол патша болды, ең бай пайғамбар болды. Бірақ мен жоғарыда айтқан пайғамбарлардың барлығы аппасиянер болды. Аппасияның серкесі болды. İsa пайғамбар осы жолда тіпті Рим империясының қастандығына ұшырады. Юда оны сатты, ашамай ағашқа ол кісіні шегеледі. Бұл туралы христиандар мен мұсылмандар ұқсамаған екі көзқарасты айтады. Бірақ İsa пайғамбардың өмірі, Мұса пайғамбардың перғауынға қарсылығы, İsa пайғамбардың Рим империясына қарсылығы және Ибрахим пайғамбардың мүшрік билеушілерге қарсылығы және Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам соңғы пайғамбарымыздың Меккенің билеуші мүшріктеріне, мүшрік билеушілерге қарсылығы. Бұның барлығы нағыз саяси күрес, нағыз аппасиянерлік саяси күрес. Ақиқат үшін күресу. Ендеше қазіргі қазақ билігі осыншама зұлым болып отырғанда, бүкіл қазақ халқы аш-жалаңаш тентіреп кетіп отырғанда, тұтас қоғамның басынан аяғына дейін зұлымдық жайылған кезде, докторханада дүниеге келген, туытханада дүниеге келген, перезетханада дүниеге келген бала туыла салғаннан пара бергенден, ең соңында өлгенде қабірге жерлегенге дейін пара беретін осындай жүйе жасалған тұста. Тұтас Қазақстанда 20 миллион халық жер шарындағы ең тұтас Қазақстандағы 20 миллион халық жер шарындағы ең зұлым жүйеде өмір сүруге мәжбүрленіп отырған сәтте, ең бай елде тұрып, ең кедей өмір сүруге мәжбүрленіп отырған осы сәтте және ең әділетсіз қоғамда өмір сүріп отырған осы сәтте, ол кедей болған елдің бәрі әділетсіз бола бермейді. Кедей болғанымен қоғам әділетті қаншама ел бар. Бірақ біздің қоғам әрі кедейлікке белшесінен батқан тұтас халық. Тек жаңағы мың отбасы тұтас халықтың қанын сорып, олар бай-баяшат өмір сүріп отыр. Ал тұтас халық ең төменгі жер шары бойынша ең төменгі қайыршылық деңгейде өмір сүріп отыр. Тіпті ислам діні харам қылған ең сұмдық өсімді Қазақстанда билік беріп отыр. Бүкіл банк атаулы қанішер өсім қор. Ал бұл ислам дінінде тыйым салынған. Ислам дінінде өсім қорлыққа тыйым салынған. Ал тұтас қазақ қоғамы өсім қорлықпен айналысады. Ислам дінінде ұтыс ойындарына, казиноға тыйым салынған. Ал бізде ол екі жерде заңды. Тұтас қоғам солай. Неге? Арам ақшаны жуу, арам ақшаны заңдастыру керек. Енді осыдан бар ойлай беріңдер. Қазақ қоғамында қалай жақсылық болады? Қашан жақсылық болады? Енді ол жақсылықты болдыру үшін халық ояну керек. Халықты ояту үшін жаңағы қолдан жасалған мың сан саланың мың сан тас құдайларын
koldan jasalgan tulga kudaylardı. Koldan jasalgan jıldız kudaylardı. Biylik jasagan, biylik koldan jasagan jıldız kudaylardı. Tastalgan kılu kerek. Olardın eş kaysı kazaktın jeri satılatın kezde kazaktın müttesin korgap kevde gelip şıkkan jok. Olardın eş kaysı kantarda kazaktı kınaday kırıp jatkanda kazak üşin söylegen jok. Olardın eş kaysı jaŋa özünde kalıp kırılıp jatkanda halık üşin söylegen jok. Nazarbayev kazak jerin Kıtayga jalga berem degende birinci kezekte jäne ekinci kezekte odan burunda olardın eş kaysısı ünün katkan jok. Kıtaydagı kazaktar özünün ata babasının ejelgi mekeninde jasaytın kazaktar. Kıtay orıs ortasında 1881 yılı Peterbor kelisimi boyunca, Kıtay orıs ile kelisimi, Kıtay orıs Tarbagatay kelisimi boyunca kazak handığının şıgıs teritoriyası Kıtayga тәуелді болып, батыс территориясы орысқа тәуелді болып қалған сол сәтте шекара сызығы қағерті екіге бөліп қалғандықтан Қытайдың жерінде отар болып қалған сол қазақтардың 5 миллион қазақтың бар екенін бүкіл жұрт біледі. Сол қазақтарды Қытай коммунистері 2017-ден бастап геноцидке ұшыратып қынадай қырып жатқанда үні шықпай қалған сол аталмыш жұлдыз тұлғалардың қазаққа не керегі бар? Onun barlığı qoldarına tatti kampit ustab alıp tatti sözlermen xalqta aldap bolmaytın ümitke salıp bulay qat jazayıq alay qat jazayıq bilikke aytayıq mına taqırıptı şeşsin bär eng soñda xalqtı biliktin aldında tizerletuge alıp keledi. Onun barlığı qoydı bastap oturup eng soñda qasapqanağa biraq ertip alıp keletin qoy bastagış serkeler boldı. Ол әгі атам заманғы ескі қазақтың кезінде қасатқарды теуіп отырып қойды бастайтын жұрт көшкен кезде қойды бастайтын серкелер емес, бұлар қасапқанаға бастайтын серкелер болды. Сондықтан біздің сынымыз тоқтамайды. Халық мынадан үміт күтеді рухани. Ана біреудің сөзінен үміт күтеді, мына бір фейк қолдан жасалған саяси аппозиционерден, фейк аппозиционерден, өтірік аппозиционерден үміт күтеді. Ана біреу парламентте үстел ұрып, қаңылтыр кеудесін қаңғырласа одан үміт күтеді. Әне жақсарып қалады, міне жақсарып қалады деп 30 жыл өмірін ұрлады. Қайран 30 жыл. Қайран өтіп кеткен 30 жыл. Бұл 30 жылды саған ешкім қайтарып бере алмайды. Ешкім қайтарып бере алмайды бұл 30 жылды саған. Қаншама үміт сөнді, қаншама жүзге әжім түсті, жоқшылықтан қаншама адам мынау кедейшіліктен құрып кетті. Қаншама қылмыс жасалды, қаншама күнә, мынау жер көтер алмайтын күнәлер жасалды. Осының барлығы сол қолдан жасалған жұлдыз құдайлардың алдау сұратымен қазақ халқы бір күн өтсе бір күн үміттеніп, үміттеніп, үміттеніп жүріп 30 жылын өткізіп алды, жоғалтып алды. Ұрланған байлық қайтар, сатылып кеткен мүттелерімізді толықтырармыз, бірақ өтіп кеткен өмірімізді кім қайтарып береді? Жас едік, бәріміз жер орта жасқа келдік. Мынау жастар әділетсіздікте, зұлымдықта өсіп келе жатыр. Көзін ашқаннан көргені әділетсіздік, көзін ашқаннан көргені параға толы қоғам. Бұл жастарымыз мынау әділетті, демократиялы ортада өскен Еуропаның, Америка, Канаданың, Жапония, Кореяның жастарымен теңеле ала ма? Жоқ. Олардың көргені коммунистер орнатып кеткен әділетсіздікке толы, параға толы, орман заңы бойынша өмір сүретін өңкей коммунистердің бір ғасырға жуық фильтрінен өткен өңкей ұрығары, қарақшы, құстабан, құлғытанның, қызыл құлғытанның тұқымдарының орнатып кеткен мына жүйесінің құрбаны болып отыр біздің жастарымыз. Мынау коммунистер, мынау орыс өтіп кеткен кәрі шалдар, мына орыстың, қызыл орыстың фильтрінен өткен мына құлғытанның тұқымдары, мына коммунист шалдар, мына осырақшы, қарақшы шалдар құрмай, олардың қолдан жасаған мына пирамидалық жүйесі, мына мың қанішерлік отбасылық жүйе құрмай, мынау қалың қолдан жасалған бұт құдайлар, жұлдыз құдайлар, уағыз шөгітші, тұлға құдайлар, бұлар құрмай,
Kazak halkı azattıkka şıkpaydı. Sebebi jañağı tulduz kudaylar, tulga kudaylar. Onun içinde wağızçılar var. Onun içinde abay tanuşu, şakarım tanuşlar var. Onun içinde koldan jasalgan öner kayratkerler var. Onun içinde koldan jasalgan koğam, tık sayasi kayratkerler var. Onun içinde akıl aytkış, bilgiş, singiş, äulieşilder var. Onun içinde barlık sektanın kösemderi var. Onun içinde jañağı oybay anau mınau dep mıñ türlü at mertebe berip Kazakka tulga kıp biliktiñ medialar arkılı jasalıp oturgan jıldız kudaylar var. Bäri var. Tek olar halkı ümittendiret, aldaydı. Olar eşkaşan özleri karşılandırılıp oturgan biliktiñ jüyesinen ayrılgısı kelmeydi. Ara tura halkı aldau suratu üşin ötürk sın aytkan bolat. Ötürkten bilikti sınagan bolat. Şın mende özleri bilik tarapınan karşılandırılıp otur. Özleri bilik koldan bayıttan jañağı karakşılardın, banditlerdin kolumen karşılandırılıp otur. Özleri tört törtten onandan tokal alıp otur. Özleri bükül Europa, Amerika'da jıljımaytın mülktör satıp alıp otur. Tokaldarı Mekke'de, Medine'de, İstanbul'da, Dubai'da üydön üy katejden katej satıp alıp otur. Balalar, uldar, kızlar dünyanın en ataktı oku orındarında akıllı okup jatır. Olar endi urpaktan urpakka osı kazakты kullanıp oturmak. Olardın jañağı dünya jüzündeki en mıkты oku orındarında akşan tögüp oturup okup kelgen ul kızı erteng senin joqşılıkta mektepke bara jatıp äke 500 tenge berşi 1000 tenge berşi dep tüskü abet üşin tüskü as üşin akşa tappay jılap joqşılıkta ötüp ketken senin jaltan göz ul kızının jelkesine minetin sonun kanın soratın kanışerler boladı. Senin anau әлпештеп, исін искеп, шаршағаныңды басып отырған немерең, алтын немереңді солар қанын теспей сұрады. Алтын немереңнің қанын сұрады. Билік ақша арқылы қазақты ұрпақтан ұрпаққа қолданып өтпекші. Бұрынғы советтік жүйе коммунистік қарақшылық құстабанды құлғытандарды әдей билікке алып келген болса, енді сол коммунистік жүйе құлағаннан кейін сол ата-бабасы жарымаған құлғытанның тұқымдары Назарбаев Тоқаевтың мына қанішерлік бандиттік жүйесі қисапсыз байлықты жиып сол байлыққа арқа сүйеп қазақты енді ұрпақтан ұрпаққа құлданып өтпекші. Қазақ халқына бір ғана жол бар, саяси күрес жолы. Мынау өтірік уағызшы, шайтан уағызшылардың арапшаны тастай қып жаттап алып, бейне шетел тілін үйренгендей боп. Шетел тілін үйренгендей боп. Kur'an'dan iki sürü kayırıp jüberip, hadisten bir neşe hadisti kayırıp jüberse, soğan maldanıp oturmağınızdır. Allah kimlerdi jaksı görüdü? Allah hakikat üşin küresötündörü jaksı görüdü. Bizge paygamparlardın jolu ülgü. Paygamparlar hakikat üşin küresdü. Al mına sumray uağızşılar, halıktı kümpistikke, isalmastıkke ütteydü. Sonduktan osu barlık koldan jasalgan jıldız kudaylardı estimeu kerek, Мына билікті аудару керек, сонда ғана қазақ азаттыққа шығады. Құрметпен Серік Жанбіләшұлы.